Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ресторандағыдай итальяндық пастаны үй жағдайында өте оңай, дәмді етіп 20 минутта дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге алдымен тауықтың төс еті керек. Бұл жерде 350-400 граммдай тауықтың төс еті. Видеодағыдай етіп барлығын жұқалап, ұзыншалап турап аламыз. Достар, каналыма тіркеліп, қоңырушаның үстіне басып қоюды ұмытпаңыздар. Сонда алда шығатын жаңа рецепттерді бірінші болып көретін боласыздар. Қызып тұрған табамызға аздап сұйық май құйып, ірілеп туралған сарымсақтарымызды саламыз, яғни чесноктарымызды қызарғанша қуыратын боламыз. Міне біздің чесноктарымыз қызарды, енді олардың барлығын алып тастаймыз, бізге керегі жоқ, тек дәмін шығаратын боламыз. Осы майдың үстінен ұсақтап туралған пиязымызды салып, сарғайғанша қуырамыз. Қайнап тұрған суымызға жарты шай қасық тұзымызды салып араластырамыз, және осындай арнайы итальяндық пастаға арналған лапшалар болады. Сол лапшамызды салып, асты орташа отта қақпағын жауып, 15-20 минуттай піскенше қайнататын боламыз. Арасында араластырып қойыңыздар, себебі асты жабысып қалуы мүмкін. Міне пиязымыздың үстінен енді тауық етін саламыз. Араластырып 7-8 минуттай қызарғанша қуыратын боламыз. Және пастамызға біз қызанақ қолданатын боламыз. Өзі ерекше дәм береді және әдемі болып көрінетін болады. Черри қызанағын қолдандым мен. Черри қызанағы болмаса, ірі қызанақты қолдансаңыз да болады. Ірі қызанақтарды 4-ке бөліп аламыз, ал черри қызанақтарын 2-ке бөліп аламыз. Бұл жерде 5-6 данасын қолдандық, және шпинат жапырақтары керек болады. Шпинат жапырақтарын 4-5 жапырағын қолдандым. Оны да ірі болғаннан кейін 2-3-ке бөліп алдым. Дәміне қарай етімізді тұздаймыз және араластырып, табамыздың бір шетіне осылай барлығын жинақтап, қалған жеріне осы шпинатымызды саламыз және үстінен қызанағымызды салып, тағы да араластырамыз. 2-3 минуттай араластыратын боламыз. Енді бізге сливки керек болады. Дүкеннің 10% арнайы осындай пасталарға арналған сливки болады. Бұл жерде 250 граммдай сливки барлығы құйдым. Араластырып, бір бұрқ еткізіп қайнатамыз. Дәміне қарай бұрыш қосамыз және 50 грамм су қосуды ұмытпаймыз. Қатырлығын кинза болған, одан да қостым. Бір ерекше дәм береді. Қаламасаңыз, қоспасаңыз да болады. Жалпы шпинат пен кинза қосу міндетті емес. Енді пісіп дайын тұрған лапшаларымызды салып, осылай помидорымызды, яғни қызанағымызды езіп алмай, абайлап араластырамыз. Біздің лапшаларымыз өзінің бойына толығымен сіңіріп алатын болады. Дәл осы рецептпен жасап көріңіз, дәл солай ресторандағыдай өте керемет дәмді болып шығады. Өте тез дайын болады. Және лапшаларымызды тарелкамызға салып ұсына берсек болады. Үстінен қатты ірімшіктен өткізіп, яғни үккіштен өткізіп қосатын боламыз. Дәмі өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Түскі немесе кешкі асқа сіздерге керемет идея. Достар, осы видеома лайк басып, комментарийге өз пікіріңізді қалдыра кетуді ұмытпаңыздар. Және видеоны әлеуметтік желілерде, WhatsApp группаларда достарыңызбен бөлісуді де ұмытпаңыздар.